Сүйінші, құрметті көрермендер, кішкентай Фатима құны қымбат тұратын Золгенсма дәрісін қабылдады. Бүлдіршінге 3 сәуірде 1 миллиард теңге тұратын дәріні екті. Қазіргі таңда сәбидің жағдайы қалыпты, дейді әкесі Қанат Асқарұлы. Бір жасар Фатима Асқар еміне шипа болатын Золгенсма дәрісін алды. Қазіргі таңда бүлдіршін ата-анасымен бірге ана мен бала орталығында емдам қабылдап жатыр. Сәбидің әкесі екпенің 3 сәуірде егілгенін айтты. Екпені осы Қазақстан халқына қоры өздері сатып алып, өздері қордан толықтай 1 миллиард бөлінді. Қордан бөлінді. Бізге 3 күні екпені салды. Алланың қалауымен өте қуаныштымыз. Қолдау білдіріп көмектескен барша қазақ еліне алғысымыз шексіз. Және осы Қазақстан халқына қорына, және ана мен баланы қорғау өмірге сен фондына, және қолдау білдірген барша жанға алғысымыз шексіз. Естеріңізге сала кетейік, Фатима Асқарға 6 айлығында жылын бұлшық етінің атрофиясы деген диагноз қойылды. Сырқатты емдеу үшін Золгенсма дәрісін ектіру қажет болды. Ол дәрінің құны ұлттық валютаға шаққанда 1 миллиард теңгені құрады. Көп балалы отбасы кенже қыздарының амандығы үшін күллі жомарт жандардан көмек сұрап шақырды. Емге деп қазақстандықтар 200 миллион теңгеден астам қаражатты жинап берді. Фатиманың ата-анасы 2 айдан соң оңалту жұмыстарын Мәскеу қаласында жалғастырмақ. Қанат Қыспанов жиналған қаржының қалай және қайда жұмсалып жатырғаны туралы ақпаратты әлеметтік желілерде хабарлаймыз деп айтады. Ажар Хамитова, Рустам Жумашев, ТДК Ақыр Екі телеарнасы.